Армағайын, латын графикасындағы әліппе жөніндегі бағдарламалар сериясын жалғастырамыз. Бұл тақырып жайында көп пікірлер айтылады, бірі қолдайды, бірі сынайды. Әлеуметтік желге өзінің ойын жазып шуласады, ал біз қашанда кәсіби мамандар пікіріне жүгінеміз. Бүгінде солай, студия қонағы Шайсултан Шайахметов атындағы тілдерді дамытудың республикалық әдістемелік үйлестіру орталығының қызметкері Дана Жанабекқызы. Дана ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Алдымен сұхбатымызды мынандай сұрақтан бастасақ. Көпшілік назарына ұсынылған осы қос нұсқадағы қысқа и мен у дыбыстарының осы таңбасы тұрақтамай тұрған сияқты. Соның себебін түсіндіріп өтсек алдымен. Оның себебі біздің тілімізге кирилл қарпінің қабылдаудан келген кейбір олқылықтардың әсерінен болып отыр. Өйткені біздің қазақ тілімізде ұзын и бар ғой, орыс тіліндегі созылып айтылатын и, ол орыс тілінен кірген кірме дыбыс. Ал и біздің қазақтың төл және дауыссыз дыбысы. Осы екі дыбысты қатар қолдану біздің тіліміздегі кейбір сөздерін түбірін жоғалтуға немесе параллель қолданыстарға әкеліп соқтырды. Мысалы, таныды, танимыз, оқимыз, баулаймыз деген мысалдарды алып көрейік. Олардың түбірінде оқы, таны, баулы деген түбірлерді и деген көсемше жалғанған кезде ол орыстың и дыбысы бар ғой. Соған айналып кеткендіктен біз кейбір дыбыстарды солай жоғалтып отырмыз. Тағы бір мысал келтірсек, тиын, тиін деген сөздердің әр түрлі жазылуы. Айтылғанда тиын деп айтамыз, ал жазылғанда ол екі дыбыстың орнына бір таңбаны жазамыз. Осы сияқты кейбір дыбыстарға арналған, кейбір дыбыстардың және сол әліпбиді қабылдау себебінен кірме сөздердің кіруі, кірме дыбыстардың кіруі біздің қазақ тіліндегі төл сөздердің табиғатын бұзды. Яғни сондай олқылықтар алып келгендіктен екі нұсқада да халыққа ұсынылған бір екі жақтылық болып тұр. Өйткені шынымен де бұл әліпбиге қатысты мәселе емес, бұл қазақ тілінің емлесіне қатысты мәселе болып отыр. Яғни сол олқылықтарды қай дыбыстың таңбасы, яғни қай таңбаны алғанда сол олқылықтар алды алынады деген мәселе болып тұр бұл жерде. Ендеше бұл мәселе шешілу керек қой міндетті түрде. Жалпы қандай жол таңдалып отыр? Әрине бұл реформа болғандықтан, бүкіл қазақ тілінің жаңа қадам болғандықтан бұл бұрынғы олқылықтар, қателіктер жойылып жаңаша бір бағытта жүзеге асу керек және қазақтың төл табиғаты сақталуы керек. Ал енді осы латын әліпбиіне көшуді мысалы халық басқаша түсініп жүрген сияқты жалпы кейбіреуі. Латын тілін үйренеміз дегендер бар арасында мысалы солай деп түсініп жүрген. Иә, ондай пікір көп кездеседі. Қазіргі халықта, яғни бұл биылғы жылдың үлкен жаңалығы десек те болады, бұл бір жақты, яғни бір салаға қатысты жаңалық емес, бүкіл қазаққа, қазақ тіліне, қазақ жазуына, жазудың өзі ол кітаптар, біздің ғылымымыз бен біліміміз, басқа да салаларымызды жазу жазғандықтан, барлығына ортақ мәселе болғандықтан бір үлкен жаңалық болды. Және ол жаңалықты халық латын әліпбиіне көшу дегенді латын тілін үйренеміз деп те қабылдап жүргендер бар. Яғни сұрақтар келіп, жұмыс тобына сұрақтар келіп түседі. Біз сонда қабылданған әліпби қабылданған жылдан бастап латын әліппиін, орыс әліппиін, қазақ әліппиін, сонымен қосып ағылшын әліппиін, сол тілдердің барлығын үйреніп жүреміз бе деген пікірлер бар. Әрине ол жаңсақ пікір. Өйткені біз латын тілін үйренбейміз. Латын басқа дамыған Европа тілдері секілді латын әліппиін негізге ала отырып өзіміздің жаңа жазуымызды шығарып, бұдан кейінгі жазуымызды солай жалғастыратын боламыз. Ол ешқандай біздің сөзімізде өзгермейді, әдебиетімізде өзгермейді, бір-бірімізден бұрын қалай сөйледік, солай сөйлейміз, тек жазуымыз өзгереді. Енді ара жігін ажыратып алу керек сияқты осы жерде. Мен енді диграф дегенді алдын ала ұсынылған нұсқа ретінде оны білеміз, халықты жақсы таныды осы күнге шейін. Екінші нұсқа бертін ұсынылды ғой, мен түсінуімше бұл дәйекшелерге негізделген нұсқа, соны түсіндіріп өтсеңіз, алдымен соған тоқталайық. Алғашқы нұсқада диграфтар берілді, яғни ол принцип бойынша қазақ тіліндегі төл дыбыстар және кейбір дауыссыз дыбыстар қостаңба арқылы берілді. Ол басқа тілдерде, яғни дамыған тілдердің тәжірибесінде бар принцип. Ал екінші нұсқадағы ерекшелік ол қазақ тіліндегі, яғни алғашқы нұсқада мәтіндер ұзартылды, кейбір кісілер есімдерін мысалға келтіріп біздің мәтініміз, сөзіміз соншалықты ұзарып кетеді деген пікірлер айтылды. Ал екінші нұсқаның ерекшелігі сол нұсқадағы, яғни біздің қазақ тіліміздегі кейбір дыбыстарды, яғни
латын әліпбиінде 26 ғана таңба бар. Қалған біздің дыбысымыз одан артық болғандықтан, сондай бір принципті, сондай бір әдістерді, тәсілдерді қолдану керек болады. Сондықтан дәйекшілі ол халықаралық тәжірибеде бар, яғни әліпби жасауда қолданылатын бір әмбебап белгі ретінде дәйекшіні алды. Дәйекші дауыссыз дыбыстардың және қазақ тіліндегі дауыссыз дыбыстардың сыңарын белгілеуде алынды. Яғни бұның ерекшелігі сол дәйекші арқылы берілу, яғни ықшамдылық. Оның да бір белгілі бір жүйеге негізделген, принциптерге негізделген нұсқасы болды. Енді сол екінші нұсқа дәйекшелер елбасыға таныстырылды. Осы ретте қандай сын ескертпелер бар, жалпы ескерілді ме халықтың пікірі? Жалпы алғашқы нұсқа ұсынылғандан кейін жұмыс тобына келген наразылық, сын пікірлер, қолдаулар, өзінің жеке ұсыныстарының саны екінші нұсқаға жарияланғанда азайды. Өйткені біріншіден, яғни ол түсінетін жағдай, табиғи нәрсе, өйткені алғашқы нұсқа қазақ қоғамына, қазақ жұртына латын әліпбиіне көшеміз деген үлкен қадамды, үлкен жаңалықты қоса алып келді. Ал екінші әліпбиде халық оның ішкі мазмұнына үңіліп, мына әріптің алыну себебі қандай, оның яғни ішкі негізділігіне қарағандықтан жеңіл айтылған ойлар, жеке пікірлерге қарағанда ұсыныстар, яғни тілге жанашыр ретінде өз ұсыныстарын, өзінің ғылыми негізді пікірлерін айтқандар саны көп болды. Әлі де жалғасып жатыр ол ұсыныстар, түсіп жатыр, қарастырылып жатыр. Түсіп жатқанда халықтың жалпы белсенділігі сәл саябырсыз деп айтып өттіңіз ғой, иә? Жалпы осы кері байланыс қалайша жүріп жатыр халықпен? Енді белсенділігі саябырсыз деп айтпайтын шығармыз, өйткені халық әлі де белсенді, өйткені бұл бір қуантатын нәрсе, халықтың бейжай қарап отырмай осындай ұлт мәселесіне өзінің жеке пікірін қосып, дауысын қосып жатқандығында. Ал жаңағы саябырсыды дегеніміз, ол белгілі бір деңгейдегі наразылықтың, жөнсіз жосықсыз ұсыныстардың, яғни жеке пікірлердің азайғандығы. Яғни екінші нұсқадан кейін көп нұсқалар негізді, яғни уәжді немесе белгілі бір дәлелдермен осылай пікірлер айтылып жүр. Салыстырмалы түрде айтып отырмын. Халықпен кері байланыс қалайша жолға қойылған сіздерде? Халықпен кері байланыс қазір белгілі жерлерде, яғни шақырулар бойынша сұрақтар туындаған жерлерге барып, студенттерге, барлық халықтың барлық саласында өкілдерге түсіндіру жұмыстары жасалды, яғни жасалып жатыр. Өйткені әртүрлі ұйымдар, мектептерде болсын шақырып, осындай түсіндіру жұмыстар жасалып жатыр. Әрине, ол жерде халықтың таныстыруымен қатар белгілі бір ұсыныстары, сын пікірлері әрине қатар жүреді. Өздерінің жеке пікірлерін, өтініштерін айтып жатқан жерлерде бар. Соның барлығы осындай байланыста жүріп жатыр. Яғни халықпен, көпшілікпен байланыстың үлкен себебі екі нұсқаның да халықтың алдына паш етіліп қойылуы ғой. Енді сізді жаңа халыққа Шайсұлтан Шаяхметов атындағы орталықтың қызметкері деп таныстық. Жалпы немен айналысасыз сол жерде? Жұмыс тобының мүшесі ретінде біз біріншіден осындай таныстырылу жұмыстарына қатысамыз, және келіп түскен біздің электронды пошта мекенжайына келеді, телефондарға хабарласады, арнайы жұмыс телефондарына, және жаңа кездесулерде, белгілі бір жерлерде, әсіресе интернет порталдарда, интернет әлеуметтік желілерде ұсыныстар. Рух деген портал осы жерде атап өту керек шығар, иә? Иә, ол да жұмыс жасап жатыр, рух порталы арқылы ұсыныстар түсіп жатыр. Яғни осы барлық қайнақ көздер арқылы келіп жатқан ұсыныстарды талқылап, олардың мазмұнына үңіліп, яғни негізді негізсіздігі, олардың ұсыныстарының уәжділігі жағынан қарастырып, соларды талқылап, оларды жұмыс тобына қосып, яғни пікірлерді сарапқа салып отырмыз. Енді сонда менің түсінуімше осы екі нұсқамен тоқталатын сияқтымыз ба жалпы? Енді алдағы уақытта нақты нұсқаны қабылдайтын болады, яғни өздеріңіз білесіздер, жаңалықтардан білдіңіздер. Бұл түбегейлі бекітілген нұсқа емес. Бұл яғни әліпби ауыстыру бір аптаның немесе бір айдың мәселесі емес. Ол үлкен мәселе, яғни тарихи мәселе болғандықтан ол бір екшеліп сараптамадан өту керек. Әрине, бірақ осы халыққа ұсынылған екінші нұсқа негізге алынатын болады. Уәжді негізде өзгерістер енгізілуі мүмкін.
Енді жазуды халықпен бірге дамып келе жатқан құбылыс деп қабылдаймыз жалпы. Жазумен бірге халық дамиды, мәдениеті қалыптасады. Енді осы жазудың өзгеруі халықтың психологиясына қалай әсер етеді? Халықтың психологиясына әсер етеді, өзгерістер алып келеді. Әрине, бірақ жақсы жағынан. Жақсы жағынан, өйткені бұл елбасымыз айтып өткендей, бұл рухани жаңғыру. Яғни, халықтың басқа дамыған елдермен қатар білім мен ғылымның, яғни, қазіргі білім мен ғылымның даму жылдамдығы енді көзілеспейді. Соған ілесу қазақтың, қазақ тілінің, біздің білім мен ғылымымыздың тілінің соған ілесу қарқындылығы күшейеді. Әрине, бізге үлкен мүмкіндіктер береді. Әсіресе болашақ ұрпақтың осындай ашық санамен әлемдік кеңістіктегі білім мен ғылымды терең меңгеріп, еркін дамуына үлес қосады. Әрине, халыққа сол жағынан жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Әрине, бұл белгілі бір деңгейдегі жаңа таңғалу, күтпеген сияқты эмоциялар, белгілі бір сезімдер, немесе ішкі қарсылықтар болып жатады. Бұл уақыт өте келе түсінілетін мәселе, өйткені әліппе бұл тек бүгінгі күннің мәселесі емес, ол болашақ ұрпақ үшін, ал болашақ ұрпақ үшін осындай кезеңнен өтуге тиіспіз. Ал енді 20-шы ғасырда қабылданған осы латын әліпбиінің ерекшелігі не жалпы жаңа әліпби түзуде бұл ескерілді ме? 20-шы ғасырдағы латын әліпби. Иә. Қазақ жазуының тарихында 1929-40 жылдар аралығында латын графикасы негізінде әліпби жұмыс істеген болатын. Сол әліпби негізінде оқулықтар жария шықты. Сол кездегі ғылым мен білім, былайша айтқанда, сол әліпби негізінде жүзеге асты. Ол әліппиде ескерілді. Ол әліппидің әліппиде олқылықтар, ол әліппидің негізгі қайшылықтары, одан кейінгі айтылған пікірлер, қабылданғанға дейінгі ұсынылған жобалардың барлығы қарастырылды. Әрине, яғни ол әліппиге келер болсақ, ол әліппидегі негізгі қателік, яғни олқылық, ол қазақ тіліндегі ә, ы, сосын ғ, төрт дыбыстың таңбасының латын классикалық латын әліпби таңбасымен берілмеуі болды. Яғни ә дыбысы кирилдегі ә күйінде берілді, ы дыбысы біздің қазіргі жіңішкелік белгісі бар ғой, сол күйінде берілді, ғ дыбысы басқа түрдегі бір формада болды. Сол сияқты кемшіліктер болды. Сол себепті ол, яғни қазіргі көзбен талқыға салған талдаулармен сол негізгі төрт дыбыстың таңбасының дұрыс алынбауы себепті сол қателіктер болғандығын айтамыз. Бірақ ол әліппидің де сол кездегі ғылым мен білімге жарағандығы, оның белгілі деңгейде, яғни халықтың қажеттілігін өтегендігін назарға алуымыз керек. Ондағы алынған әріптер де қазіргі латын әліппиін жасауда негізге алынды. Енді кадрлар даярлау мәселесі қаншалықты жолға қойылған, жалпы бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Яғни бұл әліппиге ауысу белгілі бір кезеңдермен жүзеге асатын болады. Оны жаңалықтардан да басқа да ақпарат көздерінен айтылып келеді. Бұл, яғни, кезең-кезеңмен жүзеге асады, және ол алғашқы ең бірінші, ол бірінші кадрларды дайындау. Яғни, осы әліппиді дұрыс түсінетін, және соны танытып басқа қоғамға, басқа ұйымға үйрете білетін мамандарды даярлайтын болады. Одан кейін елбасымыз айтқан екі меже бар. 2022 жылдан бастап бастауыш сыныптарда, яғни бірінші сынып латын әліппиін оқитын болады. Латын әліппиінде білім алатын болады. Және 2025 жылдан бастап қабылданатын болады нақты әліппи. Соған дейін талдау жұмыстары, яғни жұмыс нұсқасында жазуымыз жүзеге асатын болады. Мен енді өз басым осы Қазақстан Республикасының азаматы ретінде пікірім бойынша, мысалы, пенотақта мәселесі мені көп толғандырады. Өйткені диграфтарды бергенде қосарланып әріптер жазылса да, соның өзін енді сол 26 латын әрпіндегі пернетақтада берілетін әріптермен жазуға болатын еді, мысалы. Мен шетелге барғанда да өзім ноутбугімді құшақтап көрмейтін едім. Сұрағыңыз өте дұрыс, яғни бір тиімді сұрақ. Өйткені
қазір ақпарат көзі, біздің ұялы телефондарымыз бар, техник ақпарат құралдары, техника барлығы белгілі бір әліпбиде жазылады. Біздің тіпті күндегі ұялы телефон қатынас жасағанда, байланыс жасағанда да әліпбиді қолданамыз. Яғни бір-бірімізге жазу қатынастың көзі болып отырғандықтан, бұл екінші нұсқада пернетақтаға қолайлы, яғни ол жағы да ескерілген, ол пернетақтада, яғни ағылшын латын әліпбиінің негізделген пернетақтада дәйекші белгісі бар, яғни ешқандай қиындықсыз жаза бересіздер. Жаңа әріп бұл жерде ойлап табылған жоқ қой сонда? Яғни, иә, оны белгілі бір қызмет түрін ауыстырып, немесе пернетақтарын ауыстырып жаңа әріп енгізу қажет емес. Осы жүйеде болады. Сонда ескерілді дейсіз ғой, бұл жағы ендеше ешқандай қиындық туындамайды. Яғни бүгінгі техникаға тиімділік жағы да ескерілді. Иә, өйткені енді бізге арнап, мысалы Қазақстанға арнап сондай пернетақта шығарудың өзі менің ойымша бұл үлкен шығынға әкелетін іс, жалпы тиімсіз болатын еді. Әрине, ол пернетақтаға әліпбидің тиімді болуы, ыңғайлы болуы, бұл біздің сол кеңістікке, яғни латын әліпбиіндегі жазу кеңістігіне кіруімізді бірден жылдамдататын бірден бір әдіс болып табылады. Ендеше келіп осы алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп шындық айтқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Әлі де осы студияда көрісуге жазсын дейміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Шайсултан Шаяхметов атындағы тілдерді дамытудың республикалық әдістемелік үйлестіру орталығының қызметкері Дана Жанабекқызы студия қонағы болды. Әзірге осы, келесі жүздескенше күн жақсы.